Командалық саптан бөлек, екінші орыннан көрінген спортшы аруымыз Жанел Дүкенбаева. 6 жылға жуық спорттың бадминтон түрмен айналысып келеді. Ол ел чемпионатында жеңіс тұғырынан көрінгеніне қуанышты. Жарыс өте қиын болды, бірақ біз бар ынтамызды салып ойнадық. Нәтижесі жаман емес. Командалық есеппен 3-ші орын алдық. Алдағы уақытта бұдан да жақсы жетістіктерге жетеміз деген ойдамын. Мен өте қуаныштымын. Додаға еліміздің 9 өңірінен 100-ден астам спортшы қатысқан, жеңіспен келген жерлестеріміз қазір Алматы қаласында қыркүйек айында өтетін ел кубогына қызу дайындық үстінде. Біздің балалар жаман нәтиже көрсеткен жоқ, ең бастысы біздің үмітімізді ақтады. Шәкірттерім 2 күміс, 3 қола медаль еншіледі. Алдағы уақытта жақсы көрсеткіш көрсету үшін жаттығуды жалғастырамыз. Айта кетейік, бүгінгі таңда мамандандырылған жасөспірімдер спорт мектебінде 100-ге жуық балғын бадминтонмен айналысады. Абзал Жұмабек, Бауыржан Смағұлов, Көкше, ақпарат.